Сенат туризмді дамытуға бағытталған заң жобасын мақұлдады. Аталған құжатты мәдениет және спорт министрі таныстырды. Ақтоты Райымқұлованың айтуынша, заңнама туризм саласындағы кәсіпкерлерге жеңілдіктер береді. Бизнеске нақты қандай қолдау көрсетіледі, бұл сұрақтың жауабын алматылық тілшіміз және Әбдібек айтып береді. Ол қазір бізбен байланысқа шығып тұр. Және қайырлы күн. Бизнес субъектілері заңнама шеңберіне қандай жеңілдіктер ала алады? Қайырлы күн, Айжан. Туризм саласындағы инвесторлар мен кәсіпкерлерді ынталандыру мақсатында корпоративтік табыс салығы, қосымша құн салығы және жер салықтарына жеңілдіктер жасалады. Сонымен бірге жол бойында қызмет көрсететін кәсіпкерлікке гранттар берілмек және инвестиция құюдың шарттары да жеңілдейді. Атап айтқанда, ең төменгі инвестиция сомасы 200 мың айлық есептік көрсеткішке дейін төмендеді. Тағы да тау-шаңғы курорттарына сатып алынған техника мен транспорт бір бөлігін мемлекет өтеп береді. Сонымен бірге 15 жасқа дейінгі балалардың әуе билеттерінің құны төмендейді. Ал шетелден турист тартатын туроператорларды ынталандыру мақсатында оларға субсидия берілмек. Туристік аймақтарда қызмет көрсететін кәсіпорындарға ғимарат немесе өзге де ғимараттар салу үшін шығындардың бір бөлігін де мемлекет өтеп беруге уәде беруге. Басым туристік аумақ, туристік картаның республикалық объектілер тізіміне енгізілген, туристік дамудың ерекше әлеуеті бар аумақ. Басым туристік аумақ, ресурстарды, туризмді дамытудың перспективалы нүктелерінде шоғырландыру мақсатында құрылады. Сондай-ақ, бұл аумақта инвесторлар үшін ерекше жеңілдіктер және қазақстандықтардың елде демалуға бағытталған үлгерлету шаралары қарастырылған. Айта кету керек, заңнама жүзеге асырылса, онда еліміздің бюджетінен қосымша 135 миллиард теңге құйылады екен. Елімізде 170 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылады және кем дегенде мыңға жуық жаңа жоба жүзеге асырылады. Айта кету керек, егер бұл жоба жүзеге асырылса, онда туризмнің жалпы ішкі өнімдегі деңгейі 8%-ға дейін көтеріледі. Дейтұрғанмен сенаторлар бүгін ескертуде жасады. Олардың айтуынша, туризмді дамытамыз деп еліміздегі ұлттық парктердегі жан-жануарлардың тынысын тартпайық деген ұсыныс тастады. Айжан, мендегі ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде. Иә, жақында ғана Түркістан қаласының жаңартылған түрін көріп, мен расында таң қалдым және алдағы уақытта біздің көптеген қаламызда дәл осындай жаңартулар болады деген ойдамын. Қымбатты көрермендер,